Сәлем қыздар. Бүгін біз мынандай қауырсын тәрізді түйреуіш жасап үйренетін боламыз. Бұл жерде канителмен жұмыс жасауды үйренеміз, тронсальмен жұмыс жасауды үйренеміз. Бұл жерде техникалар сәл күрделілеу. Енді өздеріңіздің білген техникаларыңызды да қоса отырып, түйреуіштерге өзгеріс енгізулеріңізге болады. Лекаласын таппасаңыздар, интернеттен алып, телефонның бетіне қағазыңызды қойып, сызып алсаңыз болады. Немесе қауырсын тәрізді өзіңіз сызбаны сызып аласыз. Мінекей, мен қазір фетрға сызып алдым. Бізге бисер керек болады, жемчуг керек болады. Жемчугтың 1-2 размері, хрусталь, трунцаль, трунцальдың 2 түрі керек, және де канитель керек болады. Әртүрлі тастардан міндетті түрде қатып қалған тас жоқ, просто менде осындай бір штук тастар болғандықтан осы жерге қойып жіберейін деп отырмын. Енді біз бірінші тастарымызды тігіп аламыз. Тастарымызды тігіп аламыз бірінші. Енді мына тастың шеттерінде бізде ешқандай тастар жабыстырылып тұрған жоқ. Бұны әдемі болып тұру үшін, шетіндегі темір көрінбес үшін біз жемчугпен айналдыра тігіп шықсақ болады. Жемчугты тіккен кезде міндетті түрде 2 жемчугтан алып жүреміз. 2 жемчугты тігіп аламыз. Инені астына қарай өткіземіз, және де 2 жемчугтың ортасынан қайтадан инені шығара отырып, екінші жемчугтан инені өткіземіз. Сол уақытта біздің жемчугымыз өте жақсы қозғалып кетпейді, мысалға жақсы бекітіледі. Шеттерін жемчугпен тіккен кезде мен қазір кішкене жемчугтан үлкен жемчугқа қарай тігіп жатырмын. Енді егерде сіздерде жемчугтың размерлері болмаса, бір ғана жемчугтың размерімен айналдыра тігіп шықсаңыздар да болады. Ол да әдемі көрінеді. Осылай айналдырып тігіп алдық толықтай. Енді канительмен жұмыс жасайық. Канитель ол қатты болып келеді. Біз осылай оны ақырындап ашып аламыз, бірыңғай біркелкі қылып. Себебінде қазір бізге шетін тіккен кезде бізде жіптері осы канительдің арасында қалып кетуі керек. Сол себепті, ал егер сіздер канительді жаңағыдай біз ашқандай ашпайтын болсаңыздар, онда жіптің канительдің арасына кіруі қиын болады да, көрініп қалады дегендей, әдем болмай қалады. Осылай тігіп шығамыз. Енді қазір бізге егерде мысалға фетрді қимай тұрып канительді тігіп алып кейін қиятын болсақ, онда канительді тіккен жіптерді кесіп кетуіміз мүмкін. Сол себепті бірінші шеттерін қиып алып тастайық. Маған осы ыңғайлы, мысалға шеттерін қиып алып тастап, сосын кейін барып канительді тігіп алам.
мінекей. Жіп канителдің арасында қалып кетеді да. Канитель өзі әдемі болып тұрады. Енді мына жерге келген кезде есептеп қиып аласыздар. Қысқа болып қалмасын, тура келу керек. Яғни бізде білінбей тігіліп кету керек. Қай жерден жалғасты, қай жерден біріктірілді, көрінбей, білінбей кету керек. Мінекей бізде жалғасқан жері көрінбей кетті, болмаса бекітілген жер десек те болады. Енді қалған мынау сызылған бөліктердің барлығын тігіп шығамыз канительмен. Мінекей көрдіңіздер ме? Әр түрлі барлық шеттерін өздеріңізге икемдеп, ыңғайлап тігіп шығасыздар. Мінекей біз канителімізді тігіп болдық. Енді мынау трунсаль. Бұны 1 сантиметр арасындай кесіп аламыз. Барлығы мейлінше біркелкі болған жақсы. Енді трунсальды мына жерден өткізіп аламыз. Спираль тәрізді тігеміз. Спираль тәрізді тіккен кезде бірінші трунсальдың
дәл ортасынан инені қайтадан шығарасыздар. Мінекей. Енді екінші трунсальдың қасынан қайтадан инені шығарамыз. Осылай тіккен кезімізде спираль сияқты әдем болып шығады. Біркелкі қиып алыңыздар деген себебім, осындай уақытта мысалға спираль тәрізді әдем болып шығу үшін бізге трунсальдың біркелкі болғаны керек. Мінекей көрдіңіздер ме, әдем болып шықты, иә? Енді дәл осылай спираль тәрізді қылып, бисерді де тігіп шықсақ болады. Мына бос жерлерін фетр көрінбес үшін бисермен тігіп жіберіп жатырмын. Қайтадан екінші жағынан төменнен жоғары қарай бисермен спираль тәрізді тігіп шығамыз. Енді бізде мына ортасы ашық қалды, иә? Ол жердіге біз хрусталь тігіп жіберсек өте әдемі болады. Хрустальдың орнына немесе жемшікті тіксеңіздер болады. Жемшікті әдемі көрінеді.
Енді мына тастың қастарын, біз бисермен толтырып жіберсек болады. Жай ғана бисермен. Бізде жасыл мен алтын түстес аралас бір-бірімен үйлесіп тұру керек. Сол себепті мына жерді алтын түспен түсті бисермен тігіп шықсақ болады. Енді мынау жасыл түсті канитель. Сол жағымен үйлесу үшін мен алтын түсті канительді тігіп шығамын. Бұл жерде де спираль тәрізді болу керек. Енді бізге екінші бөлігіне күміс түстес канитель қажет болады. Оны біз бидай кесте сияқты кестелеп шығамыз. Канительді өткіземіз. Қазір жақсылап түсіндіремін. Иінемізді астынан жоғары қарай өткіземіз. Канительді өткіземіз да. Иіне қай жерден жаңа шығардық, сол жерге жақын жерден иінені қайтадан төмен өткіземіз. Енді канителімізді жатқызып, ортасынан иінені өткізіп, осылай тігіп аламыз. Түсінікті ғой, қыздар?
бізде мононитіміз, яғни жібіміз ұзын болғандықтан қайта шатысып қалады. Сондықтан мейлінше өздеріңізге ыңғайлы қысқалау етіп алғандарыңыз жақсы. Мен қайта жіпті сабақтап жүрмейін деп сәл ұзындау қылып алып қоям. Кейде осындай шатысулар болып тұрады. Барлығы идеально емес, міндетті түрде бұндай шатысулар болады. Оған сабырмен қарап, ары қарай жұмысымызды жалғастырамыз. Бұл түйреуіштің өзінде мен сіздерге өте көптеген техникаларды көрсетіп жатырмын. Негізінде бұл жерде тек қана бисермен болмаса арқан таспен ақ сәндеп тігуге де болады. Мысалға тастардың шеттерін ше. Мен сіздерге тұрмысалды қалай пайдалану керек, канителді қалай пайдалану керек, тұрмысалдың өзінде бірнеше техникасын көрсетіп отырмын. Әрине шеберліктеріңізді арттыру үшін мұның барлығы. Сондықтан әр техниканы міндетті түрде жасап көріңіздер. Енді арқан таспен сәндеп шығамыз шеттерін, жоғары жақтарын. Астына клей жағып алсаңыздар да болады. Немесе әрбір тастың арасынан тігіп шықсаңыздар да болады. Әрбір тастың арасынан тігіп шығамыз. Енді мына жоғарғы ұшына келген кезде кесіп алып тастаймыз да. Енді ұшына қатты мән бересіздер. Мына жерде кішкене темірінен ақырындап
жібіңіз болсын, мононитіңіз болсын, өткізіп тартып тігіп жібергеніңіз жақсы, себебінде ол көтеріліп киімге сондайға ілініп қалуы мүмкін да. Сол себепті оның барлығын ескереміз. Немесе дәл сол соңғы тастың астын кілейлеп жабыстырып жіберсеңіздер болады. Мына жерде сіздерге бұлыңғыр болып қалыпты. Енді арқан тасымыздың екінші бөлігін қойып тігіп шығамыз. Енді жоғар жағына тамшы тәрізді кішкентай тастарыңыз болса, тастан болмаса хрусталь қойып қойсаңыздар болады. Тасты тігіп алайық. Сосын кейін шеттерін хрустальмен тігіп шығамыз. Енді шеттерін хрустальмен тігіп шығамыз. Бұл жерде енді өздеріңіздің қалауларыңыз бойынша ол да. Мен қазір жасыл және де әйнек түстес хрустальдардан кезек-кезек тігіп шығамын. Жемшікті тіккенде екі хрустальды алып, бір екінші ортасынан инені өткізіп, яғни тіккен хрустальдарымыз, жемшіктарымыз барлығы бос болып қалмау керек. Сол үшін осы техникаларды ерінбей тігеміз. Себебінде кейбір қыздар бар, мысалға екі жемшікті осылай тігеді де, бірақ ортасынан тағы да келесі тігіс жүргізбейді.
Ең бастысы қыздар әрбір фурнитураны бір-бірімен үйлестіре білгендеріңіз жақсы. Мейлінше бар екен деп мысалға қабаттастырып, қызыл жасылды мысалға толтыра беруге болмайды. Мейлінше минимализм бар ғой, мысалға жасыл, сары, ақ, мысалға золотистый пайдаланып жатырмыз, сол сияқты мысалға көздері тастарды сіздер қызыл қойып қоймаңыздар деген сияқты. Мысалы қызыл тас қойдыңыздар ма, қызыл бисермен, қызыл хрустальдармен байланыстырыңыздар. Себебінде бұл өте маңызды. Енді мына жерде арқан тастың өзінде бізде ақ арқан тас емес, золотистый сары алтын түстес арқан таспен тіктік. Барлығы бір-бірімен үйлесу керек. Болмаса хамелеонмен істесеңіздер де болады. Енді мына дәл ортасын хрустальмен толтырып шықсақ болады, немесе бисермен толтырып шықсаңыздар да болады. Енді бос бөліктердің барлығын бисерлермен толтырып шығасыздар. Енді біз барлығын тігіп болдық. Артқы бөлігіне кірсейік, бізге эко-кожа керек. Эко-кожаны осылай бастырып аласыздар. Өзінің формасымен оны қиып дайындап аламыз. Мынау қаламның түсі қара болып тұр ғой, сондықтан оның барлығы білінбес үшін ішкі бөлігінен қиып алғандарыңыз жақсы. Ал енді картонды қоятын кезде ішкі бөлігінде 0,5 мм кішірейтесіздер. Сосын кейін мынау түйреуішіміздің размерлері әртүрлі болып келеді. Мысалға 4 сантиметр, 2 сантиметр деген сияқты. Қазір менде 3,5 сантиметрлік белгілеп аламыз келеді. И сол жерден ақырындап ойып кесіп аламыз. Ручка қаламдарыңыздың да сиясы сіңіп қалмау керек. Менде мысалға спиртпен сүртсем кетіп қалады. Сол себепті сіздерге түсінікті болу үшін сызып көрсетіп жатырмын. Мейлінше таза жұмыс жасағандарыңыз жақсы. Эко-кожамыз сәл созылғыш келеді. Тесіктерін қатты үлкен қылып оюдың қажеті жоқ. Жыртып алмай ақырындап жерін өткіземіз. Келді. Енді бірінші мынаны картон қағазға тігіп алғандарыңыз жақсы.
түйреуішті. Мына жерден белгілеп аласыздар картондан қойып. Егер де картоныңызға қисық тігіліп қалатын болса, онда мына тесіктер сәйкес келмей қалады. Соны міндетті түрде қадағалаңыздар. Енді бізге тіккен кезде екі астыңғы бөлігі мен үстіңгі бөлігі қозғалып кетпес үшін кристалл момент клеймен клейлеп жабыстырып алғанымыз өте ыңғайлы. Ортасына ғана жағыңыздар, қыздар. Себебінде шеттеріне жағып қоятын болсаңыздар, қазір біздің инеміз өтпей, инеміз сынып, жұмысыңыз дұрыс шықпай қалады. Сол себепті бізге ортасынан жай ғана қозғалмай ұстап тұратындай клейлесек жеткілікті. Енді мұқият қараңыздар. Бисердің өткізген кезде, сіздерге қайсы ыңғайлы солай жасаңыздар, бірақ артқы мынау екі кожадағы бөлігі, инені түскен жері, көлемі барлығы бірдей болу керек. Инені өткіземіз. Сосын кейін қайтадан келесі обратно кері қарай дәл осы жерді кішкене түсіндіру қиындау, негізінде тілім жетпей қалады. Мейлінше мұқият қарайық. Сіздерге қосымша тағы да түсінікті болу үшін бір видео түсіріп көрсетейін. Инені бисермен бірге өткіздік. Сосын кейін бисерден келесі обратно қайтадан кері қарай инені шығарамыз. Сол уақытта бізде осындай әдемі үйлесімділік пайда болады. Мінекей.
Енді бәрін айналдырып тігіп шықтық, иә, қазір. Инені беткі бөлігінен ақырындап шығарып, сол жақтан түйіндеп жігімізді. Білдіртпей, осы беткі бөлігінен түйіндеп қиямыз. Арт жақтарынан түйіндеп жүрмеңіздер. Арт жақтарында кожа үнемі сол таза қалпында қалуы керек. Ешқандай артық тесік болмауы керек. Мына жерлерде ақырындап бір тұмсалдың арасынан, болмаса мынау астында тұр ғой, міне. Осы жерлерден ақырындап түйіндеп кесеміз. Мінекей біздің түйреуішіміз дайын. Жасап көріңіздер, міндетті түрде фотоотчет жібереміз, қыздар.